Иә, біз бағдарламамыз әрмен қарай жалғастырамыз. Тікелей эфирде Таң Нұрсыз ақпараттық бағдарламасы. Енді біздің қонақжай студиямызға келіп жайғасқан қонақтармен таныс болыңыздар. Бізде бүгін қонақта нағыз еңбегінің арқасында бақытқа жеткен адамдар, яғни Мұрат Тағаев, Ордабасы құс жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры және де Олжас Жансейітов, жобаларды сүйемелдеу бөлімінің жетекшісі. Қош келіпсіздер. Рахмет. Таңғы көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы, тамаша. Таңғы көңіл күй жайында әрине осындай үлкен марапаттан кейін әрдайым көңілдіміз. Әдетте дәл осы уақытта таңдарыңыз қалай атады? Біздің таңымыз күнделікті сәтті атады деп айтуға толық мүмкіндік бар. Себебі біз мынау құс шаруашылығында болғаннан кейін әрдайым құспен бірге 24 сағат жұмыс істейміз деп айтуға болады. Сонымен бірге оянамыз. Себебі құс 24 сағат күтімді қажет етеді. Оның бабын жасау керек. Сондықтан әрдайым біз мынау таңды ерте атырамыз, ерте қимылдаймыз, ары қарай іске тек қана алға деп. Мұрат аға, енді өзіңіздің жақында ғана елбасының өз қолымен табыстаған номинант иегері болғаныңызды білеміз. Бұл Ордабасы құс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Алтын Сапа номинациясының иегері болды. Осы жайлы айта кетсеңіз, елбасының қолынан марапат алғандағы көңіл күйіңіз қалай болды? Рахмет. Енді көңіл күйіміз өте жоғары деп айтуға болады. Себебі біз бұған өзі кезең-кезеңменен келдік осы сәтке. Бұған дейін біз ол бірінші күннен бастап өндірісті жобаны іске қосылғаннан күннен бастап біз барлық уақытта осы өзіміздің алға қарай жылжи отырып осындай